Өңірді кадрлық резервке 30 адам іріктелді. Енді олар әр салада лауазымды қызметке тағайындала алады. Қазірдің өзінде облыс бойынша 106 бос орын бар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында да бұл бағытқа ерекше тоқталып, мемлекеттік басқару ісінің тиімділігін арттыру жайын атап өтті. Президент Қазақстан халқына дәстүрлі жолдауында мемлекеттік қызметшілердің біліктілігін арттыру мәселесі әлі де өзекті екеніне баса назар аударды. Үміткерді қызметке тағайындарда оның кәсіби және моральдық қасиеттерін ескеру, бұрынғы жұмысын қалай атқарғанын қаперге алу қажеттігін қадап айтты. Қазір мемлекеттік органдардың барлығы кадр жөніндегі бірыңғай ақпараттық жүйеге көшті. Бұл сөзсіз саладағы ашықтықты қамтамасыз етпек. Биыл өңірлік кадрлық резервке іріктеуге 423 адам өтініш берген, соның 273-і көшбасшылық және сыни ойлау, ұжымда жұмыс істей алу қабілеті, кәсіби шеберлігі бойынша іріктеліп, келесі кезеңге жолдама алған. Кейін олардың заңнаманы білуі, жеке қасиеттері тест арқылы сыналып, үздік шыққандар соңғы сұхбат кезеңіне қатысқан. Осылайша кадрлық резервке 30 адам іріктелген. Жалпы өңіріміз бойынша қазіргі таңда 106 бос лауазымдар бар. Оларды толтыру бойынша біз тиісті жұмыс жүргізіп жатырмыз. Резервшілер жаңа мемлекеттік қызметте немесе жоғары тұрған лауазымдарда қызмет атқарам деген ниеті болатын болса, қазіргі таңда аудандық облыстық әкімдіктер тиісті жұмыс жүргізіп жатыр. Олардың келісімін алған жағдайда біз оларды мемлекеттік қызметке орналастыру бойынша тиісті жұмыс атқаратын боламыз. Елде мемлекеттік қызметке орналасу тәртібін жеңілдету бойынша да заңнамаға өзгерістер енгізілуде. Мұндағы мақсат – білімді, жалынды жастарды мемлекеттік қызметке тарту, осы саладағы кадр тапшылығын жою. Соның бірі мемлекеттік грантпен оқуға түсіп, жоғары оқу орнын үздік аяқтаған түлектер аудан ауылдардағы төменгі лауазымдарға конкурстық іріктеусіз тікелей тағайындала алады. Бұл мүмкіндікті бүгінге дейін 31 жас маман пайдаланған. 31 жоғары оқу орындарының түлектері қазіргі таңда облысымыз бойынша мемлекеттік қызмет атқаруда, оның ішінде осы 8 айдың көрсеткіші бойынша 22 түлек тағайындалған болатын. Атап кететін жағдай, диплом алғаннан кейін бір жылдың ішінде аталған үміткерлер тікелей конкурссыз тағайындауға болады. Әкімдерді тікелей сайлау жүйесін енгізу туралы халықтың талабы орындалды. Елімізде 3 жылда 2,5 мыңға жуық ауыл әкімі тікелей сайланған. Былтыр күзде алғаш рет аудан, облыстық маңызы бар қала әкімдері осы тәсілмен сайлана бастады. Сайланған әкімдердің жұмысы жан-жақты зерделенді деген президент жолдауда бұл жүйеге келе жылдан бастап бір жола көшу көзделіп отырғанын айтты. Гүлден Аюпова, Талғат Мұратбаев, Саид Семиғұлы, Ақжайық ақпарат.